Сәлеметсіңдер ме балалар? 4-ші сыныптың 51-ші сабағы. Балалар, біздің арнамызға тіркелуді ұмытпаңдар. Алда жаңа сабақтар көріп отыратын боласыңдар. Ол үшін батырманы басып тіркеліп қойыңдар. Балалар, бүгінгі біздің 51-ші сабағымызда көп таңбалы сандарды екі таңбалы санға жазбаша бөлу тақырыбын өтетін боламыз. Бірінші есепті қараймыз. Ыбырай Алтынсарин атындағы марапат қай жылы бекітілгенін анықта дейді. Ыбырай Алтынсарин қазақтың ағартушы педагогы, жазушы, фольклоршы, қоғам қайраткері, этнолог, ғалым. Еліміздің үздік педагогтары оның құрметіне тағайындалған Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталады дейді. Мына жерде есеп берілген, біз марапаттың қай жылы бекітілгенін анықтаймыз. Ол үшін 6636 бөлу 42 қосу 18011 бөлу 83 қосу 1612 деген есеп берілген. Бірінші амалдардың орындалу ретін анықтаймыз. Бірінші бөлу амалы, екінші бөлу амалы, одан кейін алдында тұрған үшінші қосу амалы, төртінші ең соңғы амал қосу амалы орындалады екен. Ал 6636 мен 42-нің бөліндісі 158, 18011-дің 83 пен бөліндісі 2017, 58 мен 2017-нің қосындысы 3075, 1632 мен 375-тің қосындысы 2007. Сонда бұл марапат 2007 жылы бекітілген екен. Екінші есептеулерге қара дейді. Бірінші толық емес бөлінгішті анықта, бөлумен оны тексерудің қалай орындалғанын түсіндір дейді. Сіздерге 4569 пен 23-дің бөліндісі берілген. Енді біз осы баған түрінде бөліп көрейік. Біз 4 саны кіші болғандықтан 45 саны мен 23-ті бөлеміз. 45 саны ішінде 23 бір рет келеді. 45-не 23-ті азайтсақ 22, 23-нің кіші болғандықтан 6-ны түсіреміз. 226-ның ішінде 23 саны 9-дан бар. 9 мен 23-ның көбейтіндісі 207. Ендеше 226-тан 207-ні азайтсақ 19 шығады. 19-ға жоғарыдағы 9-ды түсіреміз. Сонда 8-ден береміз. 8 мен 23-ның көбейтіндісі 184. Бұл есебіміз балалар біздің қалдықпен орындалып отыр. Бізде қалдық 15 қалдық шықты. Енді тексеруге назар аударыңдар. 198 мен 23-ның көбейтіндісі балалар 4554 шықты. Ал біздің бастағы санымыз 4569 болатын. Біз енді бұл жерде біздің есебіміз қалдықпен орындалғандықтан көбейтудің мәні не? Біз қалдығымызды қосамыз. Сонда 4569 саны шығады екен. Осы ережені мұқият есте сақтаңдар. 2-нің әні қалдықпен бөлуді орында дейді. Тексер дейді. 384-нің 545 пен 22-нің бөліндісі бұл жерде 17479 шығады, 7 қалдық шығады. Сонда біз мәніне бөлгішпен бөліндінің мәнін көбейткен кезде бізге 384.538 шықты. Оған 7-ні қосқанда 384.545 шығады екен. Келесі есебіміз 97654 пен 25-ның бөліндісіне 36306-ны шығады. 4 қалдықпен біз 36306-ны 25-ге көбейткен кезде 97650 шығады. Оған 4-ге қосқанда 97654 шығады. Келесі есеп бізде 436-680 мен 17-нің бөлеміз. Ол 256-25687 шығады бір қалдықпен. Яғни орындалу ретін қарап шығарып отырамыз. Одан кейінгі есеп 204.261 мен 26-ның бөліндісі 7856 5 қалдықпен шықты. Сонда біз 7856-ны 26-ға көбейтеміз. 24256 шықты. Оған 5-ге қосқанда 24261 шығады екен.
269.093 пен 43-тің бөліндісі 6.257 шығып, 42 қалады. 6.257 мен 43-ті көбейткен кезде 269.051 шығады. Оған 42-ні қосқанда 269.093 шығады екен. 23.045 пен 54-тің бөліндісі 426, 41 қалдық шығады. 426 мен 54-ті көбейткенде 23.004 шығады. 23.004-ке 41-ті қосқанда 23.045 шығады екен. Үшінші есеп 68.120-ны 65-ке бөлеміз. Сонда 100.048 шығады. 1.048 мен 65-ті көбейткенде 68.120. 77.110 мен 22-нің бөліндісі 3.505. 3.505 пен 22-нің көбейтіндісі 77.110. 302.520 мен 12-нің бөліндісі 25.210. 25.210-ды 12-ге көбейтсек 302.520. Төртінші есебіміз бөліндіні тап, есепті шығар және тексер дейді. Бізде бөлінді белгісіз, бөлгішіміз бар, бөліндінің мәні қалдығымыз бар. Ендеше біз тексеру үшін қандай амалдарды қолданамыз? Біз А бөлу 80 тең 60, қалдық 53. 60 пен 80-ді көбейтеміз, оған 53-ті қосамыз. Сонда біздің есебіміздің мәні 4853 шығады екен. А бөлу 33 тең 8, 31 қалдық. 33 пен 8 көбейту, қосу 31. 33 пен 4-ті көбейтсек, 8-ді көбейтсек 264. 264-ке 31-ді қоссақ 293. 295 пен 33-ті 8-ге бөлсек 31 қалдық шығады екен. А бөлу 50 тең 29, қалдық 15. 29 мен 50-ді көбейтеміз, оған 15-ті қосамыз. 1465 шығады екен. 29 мен 50-ді көбейтсек 1450, 1450-ге 15-ті қоссақ 1465. Яғни бірінші есеп бізде 4853 шықты, онан 295, онан кейін 1465 сандары шығады екен. Бесінші есеп. Асында тарихи орындарға бару үшін әрқайсысы 12 оқушыдан тұратын 21 топ жолға шығуға дайындалды. Оларға жолға шығу үшін әрқайсында 14 орындығы бар шағын автобустар бөлінді. Оқушыларға барлығы қанша автобус қажет болды дейді. 21 топ 12 оқушыдан автобустар 14 орыннан бөлінгені бізде белгісіз. 12 мен 21-ді көбейтсек 252, барлық оқушылар 252-ні 14-тен бөлсек, сонда 18 автобустан бөлінген екен. Әсінде автобус аялдамаға дейін 68 км жылдамдықпен бірнеше сағат жүрді. Қалған жолды ол 65 км жылдамдықпен 4 сағатта жүріп өтті. Барлық оқушы, барлық жүрген жолы 464 км болды. Автобус жолдың бірінші бөлігін қанша сағатта жүріп өтті дейді. В1 тең 68 км сағатына, В2 65 км сағатына, Т2 бізде 4 сағат, С тең бізде 465 км, Т1 бізде белгісіз. S2 тең В2 көбейту Т2 формуласын қолданамыз. Ендеше 64 пен Т4-ті көбейтсек 260 км. Келесі формуласын S1 тең S азайту S2 болады. 464-тен 260-ті азайтсақ 204 км. Уақытты табу үшін Т1-ті табу үшін С1 және В1-ті бөлеміз. 204 пен 68-ді бөлсек 3 сағат. Сонда бізге әсінде 3 сағат жүріп өткен екен. Алтыншы есеп. Әкесі мен анасы пойызбен барып қайтуға әрқайсының бағасы 16.800 теңге тұратын билеттер сатып алды. Есептесу үшін ішінде 180.000 теңге бар банк карточкасын берді. Қонақ үйде оларға таңдау үшін бірнеше бөлме
ұсынылды. Люкс бөлме тәулігіне 18.000 теңге, жайлы бөлме тәулігіне 14.500 теңге, стандарт бөлме тәулігіне 9.200 теңге, тәулігіне тамақтану құны адам басына 5.000 теңге болатынын есепке алғанда, осы бөлмелердің бірін 5 тәулікке жалға алуға карточкада қалған ақша жете ме? Әртүрлі нұсқаларын қарастыр дейді. Біз бұл жерде әртүрлі нұсқаларын қарастыру үшін 6-шы есеп. Карточкада барлығы 180.000 теңге болды, барып қайту билеті 16.800 теңге, тамақтану 5.000 теңгеден тәулігіне 5 күн 2 адам үшін, барлығы белгісіз, қалады белгісіз, жетеді бөлмеге 5 тәулікке, ұсынылды люкс бөлме, жайлы бөлме, стандарт бөлме, жаңа айтып өттім, 16.800 көбейту 4, 67.200 теңге 2 адамға, 5.000-ді 2-ге көбейтсек 10.000 теңге, тамақтануға 1 күнге, 10.000-ді 5-ге көбейтсек 20.000 теңге, тамақтануға 5 күнге, 180.000-нан 67.000 жақша ішінде 200 қосу 50.000-ді азайтқанда 67.800 теңге қалады. 67.800-ді 5-ге бөлгенде 12.560 теңге бір тәулікке жетеді. Сонда 12.560 9.220 12.560 артық 12.560 180.000 теңге люкске, 12.560 үшінші неге 14.500 жайлы. Яғни карточкада ақша стандарт бөлмеге жетеді екен. 7-ші есеп. Есептің шартын диаграммада мәліметтермен толықтырып оны шығар. Мектеп театрының оқушыларына көйлек тігуге белгісіз мата, метр мата, ал белдемше тігуге тағы да белгісіз метр мата қажет. 12 көйлек тігілді, белдемшеге қарағанда көйлек 2 есе артық тігілді. Көйлек пен белдемше барлығы қанша метр жұмсалды дейді. Көйлек 5 метрден 12 дана, бұл 2 есе артық. Белдемше 3 метрден белгісіз саны барлығы қанша метр кеткен анықтауымыз қажет. 12 мен 2-ні бөлсек 6 метр белдемшеге кетті, 6 мен 3-ні көбейтілсе 18 метр белдемшеге кеткен мата, 12 мен 5-ні көбейтілсе 60 метр көйлекке кеткен мата, 18 мен 60-ты қоссақ 78 метр. Көйлек пен белдемшеге сонда 78 метр мата жұмсалған екен. 8-ші есеп. Әр қорапта бір шарды қызыл шардан бар, ал қалғаны көк шарлар. Бірінші қорапта 15 шар, екінші қорапта 120 шар, үшінші қорапта 200 шар бар. Қорабына қарамай бір шар қызыл шар алу мүмкіндігі артығырақ болу үшін шарды қай қораптан алу қажет дейді. Шарды бірінші қораптан алу қажет. 9-ші есеп. Өрнектердің мәнін тап дейді. 208 көбейту жақша ішінде 70.820 бөлу 33 қосу 460 жақша жабылған 40. Яғни бұл жерде де амалдардың орындалу ретін анықтап аламыз. Жақша ішінде бөлу бірінші, онан кейін қосу, жақшаның алдындағы көбейту амалы, соңындағы бөлу амалы 4-ші амал болып есептеледі. Бізде есептің жауабы 10.400. Амалдардың орындалу ретімен берілген. Бірінші бізде жақша ішіндегі, екінші қосу, жақша ішінде онан көбейту, онан кейін бөлу амалдары көрсетілген. Екіншісі 28.251 бөлу 34 қосу 12.505 бөлу 61. Жақсы астында 20. 20.720. Яғни бұнда да бөлу амалдарын орындалу ретін анықтап аламыз. Бірінші амал бөлу жақша ішінде, онан кейін жақша екінші бөлу амалы, сосын үшінші қосу амалы, жақша сыртында көбейту амалы. Есептің мәні сонда бізде 20.720. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңдар.